Париж Олимпиадасы қазақстандық жанкүйерлер үшін интригаға толы болайын деп тұр. Өйткені спортшыларымыз жолдамадан қағылып жатыр. Әзірге Франциядағы додада ел намысын қорғайтын 19 спортшыға үміт арталамыз. Толығырақ Асылбек Даниярдың материалында. Париж жазғы олимпиадасы Қазақстанның тәуелсіздік алғалы бері қатысқалы жатқан 8-ші байрақты бәсекесі. Ұлттық құраманың жалпы командалық кесте бойынша ең үздік көрсеткіші 22-ші орын. Сиднейдегі дүниежүзілік жарыста атлеттеріміз 3 алтын мен 4 күміс еншіледі. Ал ең көп жүлдені Рио-де-Жанейрода жеңіп алды. Пандемияның салдарынан бір жыл кеш өткен Токио олимпиадасында қазақстандық спортшылардың айы оңынан тумады. Тарихта бірінші рет алтын медальсіз қайтты. Оған министрлікте спорт федерацияларда вирусты кінәлады. Жалпы командалық есепте Қазақстан 14 алтын, 21 күміс, 36 қола, жалпы 72 медальмен 145 елдің ішінде елуліктің қатарында. Айтпақшы, бұл медаль санын қоспағанда допинг дауына байланысты 10 жүлдені Халықаралық Олимпиада комитеті тартып алды. Хош, енді лицензия санына тоқталсақ. Өткен 7 олимпиадада ең көп жолдамасаны 132 болса, азы 93. Франциядағы ойынға 154 күн қалды. Қазір қоржында бар жоғы 19 лицензия. Алда Парижге жолдама беретін 70-ке жуық жарыс бар. Министрлік өкілдері спорттың 25 түрінен 90-ға тарта лицензия ұтып алуды көздеп отыр. Айтпақшы, мемлекет басшысының тапсырмасымен олимпиада ойындарына дайындық штабы құрылды. Штаб өкілдері жүлдеден үміткер 54 спортшының тізімін жасапты. Тіпті оларға жан-жақты көмек көрсетіліп жатыр, дейді штаб басшысы Елсияр Қанағатов. Медаль алады деген спорт түрлерін айта кетуге болады. Жаңағы бокс, күрес түрлері, мен ойлайым, жеңіл атлетикада жақсы бір спортшыларымыз бар. Спортты гимнастика ақыры жылы жақсы нәтиже беріп жүр. Нысана көздеуден де әлем чемпионатында, әлем кубогында жақсы нәтиже көріп жүрген спортшыларымыз бар. Дегенмен алтын болады деп дөп басып айту қиын. Мұның бәрі жолдамасы анына байланысты болады, деді штаб басшысы. Дегенмен жанкүйерлер жүлдені боксшылардан күтетіні анық. Әзірге Қамшыбек Қоңқабаев пен Карина Ибрагимовада ғана жолдама бар. Олардың қатарына кім қосылатыны Италия мен Таиландта өтетін турнирдің нәтижесі көрсетеді. Италияда малы мер болады. Себебі әр салмақта 30-дай боксшы қатысады. Біздің спортшыларымызға әрине қиын болады. 5 бой, 4 бой өткізетін шығар. Менің ойымша барлық боксшылар лицензия алмайды. Дзюдодан ерлер құрамасы олимпиададан бір медаль қарыз. Министрлік татами шеберлеріне осындай міндет жүктепті. Қазір дайындық қызу, дейді бас жаттықтырушы Нұрбол Сүлейменов. Оның айтуынша, жігіттердің арасында жеңіл салмақта бәсекелестік жоғары. Парижге үміткерлердің ішінде олимпиада ойындарының күміс қола жүлдегері Елдос Сметов те бар. Бірақ әзірге екі командаласынан ұпай төмен, олардың ішінде рейтингі жоғары тұрған дзюдошы ғана олимпиадада ел намысын қорғайды. Қазір барады деп айта алмаймын. Енді біз жаңағы 4 турнир ірі, және де жаңағы әлем чемпионаты мен Азия чемпионаты бар. Қазір мына жастардың аяқ алыстарына қараймыз. Олар алдыға шығып жаңағы өздерін жақсы көрсетіп атса, Елдос қолында кішкене жол беру керек болатын шығар енді. Қоржындағы 19 лицензия спорттың 8 түріне тиесілі. Олар садақ ату, веложарыс, нысана көздеу, қазіргі 5 сайыс, бокс, грек-рим күресі, еркін күрес және спорттық гимнастика. Бұдан бөлек 4 жылдықтың басты бәсекесіне жауапты ұлттық олимпиада комитеті басшысыз отыр. Олардың сайлауы 26 ақпанға жоспарланған. Комитет президенттігіне 5 адам кандидат. Асылбек Таниар, Светкан Жагеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.